Жетсу ауданда жаңа автобус бағыты ашылды. Енді сыйымдылығы 56 жолаушыны құрайтын және заманауи технологиялармен жабдықталған жаңа қоғамдық көлік екінші теміржол вокзалына дейін қатынайтын болады. Нөмірі 208 автобустың алғашқы жолаушысы болып, әріптесім Арнат Дүйсен қоғамдық көлікпен танысып қайтты. Жетсу ауданы, соның ішінде Кемел және Көкжиек ықшамауданының тұрғындары қоғамдық көлік мәселесін осы уақытқа дейін бірнеше рет көтерген болатын. Тіпті шахар басшысымен кездесуде аудан тұрғындары жаңа автобус бағытын ашуды сұраған еді. Почему они не запустили его в Көкжиек, где находится наша районная поликлиника? Бағыттың ұзақтығы 27 шақырымға созылатын нөмірі 208 автобусқа 56 жолаушы сияды. Онда 3 орын мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған. Одан өзге автобусқа кіріп шығу үшін қоларбамен жүретін жолаушыларға арнайы пандус та қарастырылған. Бұл қоғамдық көліктің өзгелерден ерекшелігі мұнда барлығы заманауи технологиялармен жабдықталған. Атап айтқанда кез келген жолаушы мұнда Wi-Fi-ға тегін қосылып, ғаламторға еш кедергісіз кіре алады. Одан өзге егер телефон, ұялы телефоныңыздың қуаты таусылып қалса, бір мезетте мынадай құрылғылар орнатылған, 12 жолаушы бір мезетте телефондарын қуаттай алады. Одан өзге жаздың аптап ыстығында да мұнда желдеткіш, яғни кондиционер қарастырылған. 208 бағыттағы су жаңа автобустар енді Қоянқұс ауылынан бастап, нөмірі 47 мектеп арқылы Жолымбет, Есімхан, Постышев пен Бекмаханов көшелерінен Көкжиек ықшамауданына шығып, солтүстік айналма жолымен Рысқұлов пен Бөкейханов көшелерімен жүріп, Райымбек даңғылындағы екінші теміржол вокзалына дейін барады. Бақытжан Абдирович Сағынтаев біздің қаланың әкімі, желтоқсан айында бізде 6-шы желтоқсанда біздің Кемел шағын ауданында кездесу болды. Сол кездесуде осы сұрақ көтерілді. Көтерілген сұрақтың бүгін нәтижесін көріп жатырмыз. Шынында да біз бүгін қуанып тұрмыз. Өйткені Қоянқұста тұратын мектеп оқушылары біраз жер жаяу жүретін. Енді мектепке де, емханаға да, тіпті вокзалға да барлық жағдай жасалған автобуспен жүретін болды. Жаңа маршрут 208 тек қана ол Жетісу ауданында жүреді. Кемел шағын ауданынан бастап Көкжиекке кіреді. Неге Көкжиекке? Ояқта емханасы тұр. Кемел шағын аудан тұрғындары осы Көкжиек емханасына барады. Әрине тағы да осы маршрутта 24 автобус болады. Оның арасы, автобустың арасында 8 ғана минут. Одан өзге, алдағы уақытта аудандағы тағы бірнеше бағыттағы автобустарды жаңарту жоспарланып отыр. Арнат Дүйсен, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.